Барша азаматтар мен жалға алушылар үшін маңызды ақпарат. Ел азаматтары, абай болыңыздар. Соңғы уақытта Самұрық Қазына Констракшн акционерлік қоғамы атынан сатып алу құқығы мен жалдау туралы шарт жасасуды ұсынып, өздерін делдал не риэлтор ретінде таныстыратын белгісіз тұлғалар тарапынан алаяқтық әрекеттер жиілеп барады. Самұрық Қазына Констракшн акционерлік қоғамы ресми түрде хабарлайды: қоғам ешқандай риэлторлармен, брокерлермен және делдалдармен жұмыс істемейді. Үшінші тұлғалардан келген ұсыныстар біздің компанияға қатысы жоқ және алаяқтық болып табылады. Қоғам 2020 жылдан бастап сатып алу құқығымен жалға берілетін тұрғын үйлерді сатпайды және осы бағдарламалардың операторлық қызметін атқармайды. Объектілерді сату сатып алу шарттары негізінде жүзеге асырылады. Сатуға жоспарланып отырған объектілер туралы барлық ақпарат тек мемлекеттік мүлік тізілімінің ресми веб-порталында немесе қоғамның ресми сайтында жарияланады. Ешқандай делдалдарсыз, көмекшілерсіз және бөгде өкілдерсіз. Сонымен бірге қоғам қолданыстағы сатып алу құқығы мен жалдау шарттары бойынша талап ету құқықтарын басқаға беру мүмкін еместігін тағы да назарларыңызға саламыз. Жалға алушылармен жасалған сатып алу құқығы мен жалдау шарттарына сәйкес, жалға алушылар мүлікті пайдалану құқығына ие болғанымен, мүлікке қатысты төмендегі әрекеттерді жасауға құқылы емес: біріншісі, үй жайды өтеусіз пайдалануға беру; екіншісі, жалдау құқығын басқа тұлғаға табыстау және үшіншісі, үй жайды қолхат арқылы сату немесе кез келген жолмен үшінші тұлғаларға тапсыру. Объектіге меншік құқығы шарт талаптары толық орындалған және құқықтың ауысуын мемлекеттік тіркеуден өткенге дейін қоғамның меншігінде қалады. Назар аударыңыз: қоғам төлемді немесе алдын ала төлемді жеке шоттарға талап етпейді, ресми құжаттарды мессенджерлер арқылы жібермейді, белгісіз нөмірлерден келіссөздер жүргізбейді. Өзекті ақпарат тек қоғамның ресми ресурстарында қолжетімді. Кез келген күмәнді ұсыныстар түскен жағдайда ақпаратты міндетті түрде қоғамның ресми сайтынан тексеріңіз немесе мына байланыс нөмірлері арқылы хабарласыңыз: +7 717 2 55 90 04, +7 700 055 90 04. Құрметпен, Самұрық Қазына Констракшн акционерлік қоғамы.